Халық күнделікті тұтынатын көкөністер көршілес мемлекеттерден тасымалданып жатыр. Өңірдегі көтерме сауда орнында картоп Ресейдің Астрахань, сәбіз Волгоград, Қырыққабат, Самара облыстарынан әкелінеді. Ал пияз Жамбыл облысындағы жергілікті өнім тұрғындар үшін қолжетімсіз. Оңтүстіктен келеді. Сосын Ресей Федерациясынан келеді басын. Қарап отырғанда Ресейден көп қой, не? Қазір неге десеңіз, бізде Қазақстанда, соның ішінде Ақтөбе облысында жауын шашының аздығынан засуха болатыр деп қазір. Сондықтан местный производителдердің продукциялары аз шығып атыр. Урожай негізі аз, суар алмай атыр, су тапшы болып атыр, сондықтан урожай дұрыс шықпай атыр, количествосы аз болып атыр. Сондықтан өзіміздің местный производствомыз біздің халыққа жетпей атыр. Сондықтан сырттан әкелуге мәжбүр болып атыр. Мысалы Ресейден, Шымкенттен, Қырғызстаннан болады. Көкөніс пен жеміс-жидектің науқаны болса да, олардың бағасы арзандамай тұр. Сауда желілері көтерме бағамен картопты 75, сәбіз бен 40 қабатты 100, пиязды 80 теңгеден сатып алуда. Тұрғындарға олар 40-50 теңге үстемақы қосады. Ресейден негізі ондай қатты арзан деп айта алмаймыз. Неге десеңіз, жол бағасы өте биік. Шет мемлекеттен келетін болғасын, жол бағасы көтеріңкі. Сосын таможенный налоговый декларациялар солардың бәрі қосылғандықтан бағасы сәл қымбаттау болып келеді. Местный производительге қарағанда, местный производительдеріміз қазір урожайдың жоқтығынан үлгере алмай отыр бізге поставка жасауға. Сондықтан сырттан әкелуге мәжбүр болып отыр. Халық азық-түлікті супермаркеттерден сатып алады. Осы себепті қоғамдық кеңес мүшелері жабық сауда орындарына бас сұқты. Күнделікті тұтынатын тауарлар қатарындағы тағамдардың бағасын салыстырды. Қазір мұнда орташа бағамен нан 69, бірінші сортты ұн 116, қант 196, күріш 297, жұмыртқа 253 теңге, жергілікті сұйық май 370 теңгеден. Өзіміздің өнімдерімізді сыртқа шығару, әрине, бүгінгі күні сыртқа шығару өте орынды, дұрыс деп санаймыз. Бірақ біз ойымыз сыртқа шығармастан бұрын ішкі нарықты өз рыногымызды толтырып алуымыз керек. Содан кейін сыртқа шығаруымыз керек. Бүгінгі бағаның әрине біз міне етті сыртқа шығарып жатырмыз. Ол жақсы. А бірақ сол етті біз сырттан өзімізге қайтадан сол долларымызға сатып алып жатсақ, әрине теңге одан құдырай береді. Сол себепті теңгеміз ұстап қалу үшін нақты ішкі рыногымызды толтыруымыз керек. Сараптау тобы жергілікті нарықтағы баға саясатын одан әрі бақылауға ниетті, бірнеше аудандарды да аралайды. Алдағы уақытта тек қана Ақтөбе қаласында емес, Шалқар, Қырамтау, Алға қалаларына да барып осы мониторингті өткізетін боламыз. Халықтан шағым болды ма? Әрине, шағым болып жатыр. Оны біз күнделікті қазір әлеуметтік желілерден де тыңдап отырмыз, қарап отырмыз. Кездескен тұтынушылардан да халықтан да естіп отырмыз. Соған байланысты бір жағынан. Азық-түлік құнының мониторингін жүргізу жұмыстарымен қатар тұрғындар арасында сауалнама жүргізіледі. Бұл жұмыстар жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту жобасы аясында өткізілуде. Гүлнара Жолжанова, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.